күмістен көрі алтын көп. 2024 жылдың алғашқы 9 айының қорытындысы бойынша қазақ спортшыларының жетістігі көңіл көншітеді. Егер атап айтатын болсақ, биылғы жылдың алғашқы 9 айының қорытындысы бойынша Қазақстан құрамасының спортшылары Азия чемпионаттарында, әлем чемпионаттарында және өзге де халықаралық жарыстарға қатысып 621 медальді жеңіп алған көрінеді. Былай қарасақ, жап-жақсы көрсеткіш сияқты. Ендеше бүгінгі студия қонағымен дәл осы спорт тақырыбының, қазақ спортының бүгіні мен ертеңі тақырыбын қаузаймыз. Армысыздар, бұл сұхбат бағдарламасы. Мен Жансая Қожахмет, студия қонағымен таныс болыңыздар. Бүгін біздің студиямызда қонақта Қазақстан Республикасы Туризм және Спорт министрлігі, Спорт және Дене шынықтыру істері комитетінің ресми өкілі Мейрамғазы Сапарғалиев мырза, қош келдіңіз. Армысыздар. Жоғарыда енді айтып отырмыз. Мейрамғазы мырза, 621 медаль. Мхм. Оның ішінде егер алтын, күміс, қолаға шаққанда, мхм, 191 күміс, 217 қола, қалған 213-і алтын екен. Мхм. Биылғы жыл былтырғы жылдармен салыстырғанда жақсы нәтиже беріп отыр ғой. Әрине жақсы нәтиже беріп отыр. Оның бірден бір себебі биылғы жылы өткен олимпиада ойындары, олимпиада ойындарының қарсаңында енді біз лицензияға, жолдамаға таласу барысында көптеген әлем біріншіліктерінде, халықаралық додаларда енді бар күш жігерімізді салып, неғұрлым көбірек лицензия алып, соның салдарынан әрине осындай нәтижеге қол жеткізіп отырмыз. Егер сараптап қарайтын болсақ, біздің елімізде бұған дейін, мен қателеспесем, мен спортта мүлде алыс адам ретінде айтайын, шорт-тректен біздің елімізде бұған дейін жеңіс болмаған еді, иә? Биыл бір жақсы нәтиже болған сияқты. Биыл иә, жақсы нәтиже болды. Оның негізгі жетістігі енді біздегі қазіргі кезде жыл сайын көптеген спорттық ғимараттар, спорттық нысаналар салынып жатыр ғой. Yeah. Әлемдік талаптарға сай салынып жатыр. Соның бірі осы қазіргі кезде Ақмола облысында салынған, Шучье қаласында үлкен салынған үлкен алаң бар. Сондай-ақ көптеген облыстарда жабық мұз ғимараттары бар. Сондай-ақ былтырғы жылы өздеріңіз білесіздер, Алматы қаласында үлкен олимпиадалық даярлық базасын аштық. Бұлардың барлығы қазіргі кезде өз септіктерін тигізуде. Міне осындай үлкен ғимараттардың, осындай үлкен заманауи құрылғылардың нәтижесінде, оның үстіне медициналық жақтан да, қазір спортшылардың физикалық шынығу жаттығу жағынан да көптеген жұмыстар атқарылып жатыр. Бұлардың барлығы жыл өсе келе, тәжірибе жинай келе өз нәтижесін беріп жатыр. Жақсы, мемлекет тарапынан жағдай жасалып жатқан шығар. Бірақ енді спортшыларымызға келейікші, олардың әлеуеті жақсарып жатыр ма? Табысы, әлеуметтік жағдайы? Әлеуеті жақсарып жатыр деп айта аламыз. Қазіргі кезде енді Қазақстанның экономикасы дамыған сайында спортшыларға да жақсы көңіл бөлініп жатыр. Өздеріңіз білесіздер, президент жыл сайын жолдауында спортқа аса назар аударады. Соның ішінде үлкен бір әлеуетті жаңа спортшылардың келешегін қалыптастыру барысында бұқаралық спортқа дейін қоюды негізгі маңызды міндеттердің бірі ретінде бізге тап басып айтып отыр. Осының салдарынан спортшылардың жалпы келешекте даму қарқынын одан әрмен арттыру бағытында біз 2023-2029 жылдарға арналған осы спортты дамыту тұжырымдамасы қалыптасқан болатын. Осы тұжырымдаманың негізгі бағыттарының бірінің де бұл бұқаралық спорт, соның ішінде балалар спортын дамыту және де спортшыларға кеңінен жағдай жасау. Тегінде жағдай жасау деген оларға жаттығатын жылы орындары, климаттық жағдайға байланысты қажетті дәрі-дәрмектермен қамтамасыз ету, сапалы дәрі-дәрмектермен. Оның ішінде өткен өз білесіздер, нарықта көптеген дәрі-дәрмектердің көшірмелері бар. Олардың салдарынан көптеген спортшылар әртүрлі жағдайларға тап болып жатыр. Соның ішінде сапалы дәрі-дәрмектермен қамтамасыз ету бар. Одан кейін жаңа еңбек ақылары жыл сайын өсуде. Қазірдің өзінде еңбек өтілі 20 жылға толған спортшылар егер әлемдік не болмаса олимпиадалық сайыстарда жүлдегер атанатын болса, олар өмір бақиына 100 айлық есептік көрсеткішіне ай сайынғы жаңағы көмек ақы алады. Одан бөлек әр мекемелердің жаңағы базалық көрсеткішіне байланысты еңбек ақылары тағы да қойылған ұлттық құрама сапындағы спортшыларға. Енді халықаралық жарыстардан қатысып жүлде алып келіп жатқан спортшыларға берілетін жүлде көлемі бар. Биылғы олимпиада спортшыларының өздерін көрдіңіздер, қандай жүлделерге кенелгендерін. Осының барлығын спортшылардың әлеуетін көтеру үшін жасалып жатқан жағдайдың бірі деп ойлаймын. Ал енді бұл олимпиада спортшылары, бұл алдыңғы шепте жүрген спортшылар, ал ауылдық жерлерде жүрген. Ауылдық жерде жүрген, мектеп спорт залында шынығып жүрген спортшылардың әл-ауқаты, әлеуеті жағдайы қалай қазір? Ауылдық жердегі тағы да тоқтала кететін болсақ, осы жаңа концепцияның негізінде, тұжырымдаманың негізінде қазір 100 жылдан салынатын нысан салу ауылды аймақтарда. Былтырғы жылы біз бүкіл өңірлерді аралап, сұрыптау, саралау жұмыстарын жүргіздік. Бізде қазір 43 мыңнан артық
спорттық нысан бар болатын болса, соның 7000-ға жуығы қазіргі кезде тозығы жеткен болды, кеңес үкіметінде дәуірінде салынған болды. Соларды мысалы анықтадық, 7000-ге жуығы жарамсыз екен. Енді солардың орнын алмастырып, қазір жылдам салынатын, жасыл көгалдандырылған және де жылы аймақтарда жаздық алаңдар, керісінше күн суық аймақтарда климаттық жағдайына байланысты жабық алаңқайлар салу қазіргі кезде жүзеге асырылып отыр. Бұл енді көптеген партиялық бағдарламаларда өздері алға қойған міндеттер, соның ішінде мемлекеттік бағдарламада да алға қойған міндеттердің ішінде бар. Қазір міне 621 медаль деп отырмыз. Бұл бір жылға шаққанда өте жап-жақсы көрсеткіш сияқты, иә. Осы ретте біздің спортшылар қай спорт түрлерінен алғы шепте тұр? Біздің енді менталитетімізге сай спорт түрлері бар. Оның ішінде енді біз бірден қазақ спорты десе көз алдымызға бокс келеді. Қазақ спорты десе күрес түрлері келеді. Қазақ спорты десе әрине ұлттық спорт түрлері келеді. Ұлттық спорт түрлері де биылғы жылы өте жақсы көрсеткіш көрсетіп берді. Оның бірден бірі жаңағы көшпенділер ойында көрдіңіздер. Біз бірінші орында алдық. Енді мен қолымдағы статистикаға сүйенер болсақ, осы жылдың өзінде көптеген жаңа нәтиже көрсетіп, 112 медальді осы біз ұлттық спорт түрінен алып келдік. Жаңа 621-дің ішіндегі. Оның ішіндегі айта кететін болсақ, 43 алтын, 32 күміс, 37-сі қола болды. 90-ға жуық мемлекеттен 2500-ге жуық жаңа спортшы қатысты. Сондай-ақ біздің жаңағы алдыңғы шептегі спорттың түрлеріне біз енді мақсатты түрде жүйелі түрде қойып жатырмыз. Медаль жиынтығы көп сарапқа салынатын спорттарды. Ол жаңа жеңіл атлетика, басқа да жаңағы сіз жаңағы айтып өткен шорт трек, оның ішінде көптеген жаңа дистанциялары бар ғой. Сондай-ақ қысқы спорт түрлерінің ішінде көптеген дистанциялар бар. Міне осылардың барлығын қоса келген кезде біз осындай медаль жиынтығына көрсеттік. Оның үстінен бұған бірден бір сеп болған биылғы жылы Канвонда өткен үлкен жаңа қысқы олимпиада ойындары болды жасөспірімдер арасында. Ол жерде де үлкен медальдарға қол жеткіздік. Алтыннан алқа тағынып қаншама спортшыларымыз келді. Одан кейін халықаралық дзюдодан жаңағы гранд слэм өтті. Ол жерде де жақсы біз медальдық жиынтықтарға қол жеткіздік. Одан кейін міне олимпиада ойындары, одан кейін паралимпиада ойындары. Бұл да үлкен біздің жаңағы осы 621 медальдің ішіндегі сарапқа қол жеткізген спорт түрлері көп. Қараңызшы, қарап тұрсақ, спорттың әлеуеті біздің елімізде жап-жақсы сияқты, иә. Жағдай да қарастырылған сыңайлы. Спорттық кешендер де салынып жатыр, инфрақұрылым да. Оларға қажет дәрі-дәрмектің барлығы қарастырылып жатыр. Бірақ енді кенжелеп қалған спорт түрлеріне тоқталайықшы осы ретте. Біздің елімізде дамымай қалған, болмаса спорт түрлерінен жарысқа қатысса да медаль ала алмайтын спорт түрлері болады ғой. Кешеуілдеп тұрған, кенжелеп тұрған. Енді бізде жалпы спорт түрлері өзі үлкен үш топқа бөлінеді. Олимпиадалық, олимпиадалық емес, сосын кейін пара спорт түрлері болып міне. Одан кейін жаңа қосымша тағы төртінші бағыт бұл ұлттық спорт түрлері, өзіміздің дәстүрлі спорт түрлеріміз қосылып жатыр. Осы 180 спорт түрінің ішінде басым бөлігі олимпиадалық емес спорт түрлеріне жатады да. Оның барлығын енді сан саусаққа шаға берсек, кейбіреуі жеңіске жетіп жатыр, кейбіреуі жеңіске жете алмай жатыр. Біздің жаңа айтып өткенде біздің климаттық жағдайымызға сай келетін спорт түрлері әдейі жақсы нәтиже көрсетіп жатыр. Бірақ енді сіздің не нұсқа отырғаныңызды түсініп отырмын, бұл бокс спорт түрі ғой. Біздің қашанда алғы шепте жүретін спортымыздың бірі бокс десе, барша Қазақстан әлемдегі үлкен бір тарихи тұғырдан көрінетін спорт түрі болып саналатын. Бұның енді өзіндік бірден бір себебі қазіргі кезде бізде резерв мәселесі үлкен проблемасы туғызып жатыр. Соның салдарынан біз көп жетістікке жеткізе алмай жатырмыз. Оның үстінен жаңағы медициналық мамандардан қазір өздеріңіз білесіздер, заман дамыған сайын медицина да дамып барады. Әртүрлі мемлекет өздерінің медициналық әртүрлі әдіс-тәсілдерін дамытады, бірақ онымен олар ешкімге, әлемге бөліспейді. Біз, демек, өз ішімізден өзіміздің әдіс-тәсілімізді дайындау. Асылы резервті тағайындауға, резерв дайындауға не керек біздің елімізде? Бұл енді резерв тағайындағанда баланың әл-ауқатына байланысты, баланың физикалық күш қуатына байланысты, осындай тұрғыдан бар. Сонда ата-аналар қазір жас балаларды боксқа бермейді ме? Жас балаларды боксқа беру бар ғой, бірақ мынау халықаралық тәжірибеде өздеріңіз байқастап қарасаңыздар, енді жыл сайын бір спорт түрінен бір ел алғы шепте тұру мүмкін емес. Бірде бәсеңдеп кетеді, бірде қайтадан қарқын алады. Ол енді заманның ағымына байланысты, алмасуына байланысты. Одан кейін тағы да бір себеп, осыдан бірнеше жыл бұрын өткен пандемия салдары, соның салдарынан біз көптеген спортшыларымыздың физикалық тұрғысын жоғалтып алдық. Енді қазір қайтадан мінекей биылғы олимпиада ойындары біздің алға қарай қайтадан қадам басқанымыздың, қарқынымыздың нәтижесін көрсетті. Енді келесі олимпиада ойындарында, келесі үлкен халықаралық жарыстарда осы көрсеткіш одан әрмен үдере түседі деп ойлаймын.
қазір мына мәселе, проблемалардың әңгіменің ауанын кішкене сол жаққа ғана қарай бұрған сияқтымыз. Осы қазақ спортында қандай мәселе бар қазіргі таңда? Қазақ спортындағы мәселелердің бірі бұл енді айналып келгенде біздегі спорт түрінің федерациялардың жаңағы тым көптігі. Олардың барлығын жүйелендіру керек. Сол жүйелендіру бойынша қазіргі кезде үлкен парламентте біздің заң жобамыз қаралып жатыр. Егер көп болса, соғырлым бәсекеге қабілеттілік артпайды ма? Бәсеке енді халықтың санына байланысты ғой. Біз мысалы 20 миллион халық тұратын болсақ, 20 миллионның барлығы спортқа барады деген сөз емес қой. Оның ішінде білім саласын қуатындары бар, өнер саласын қуатындары бар. Спортқа барып жүріп, кейін қызығушылығы ауып кетіп жатқан қаншама балалар бар. Міне, осының барлығын ескеру керек. Енді халық саны өскен сайын бәсеке де арта түседі. Енді айналдырған 5 спортшыны әкеп бір-біріне бәсеке қойып қайта-қайта әртүрлі спорт түрлеріне апара бермейміз ғой. Сондықтан әртүрлі спорттың қарқын дамуы. Бізде қазіргі кезде міне басыңқы спорт түрлері былтырғы жылы біз тағы да сұрыптау саралау жұмыстарының ішінде 3 топқа бөлдік. Бұл басыңқы спорт түрлері, дамытуды қажет ететін спорт түрлері және де бір қалыпта кенже қалған спорт түрлері деп 3 топқа бөлдік. Осы ішінде біз басыңқы спорт түрлерін тағы да айналдыра келген кезде бұл енді климаттық жағдайға келіп тағы да тоқталды. Өйткені өздеріңіз білесіздер, солтүстікте қыстың уақыты көп. Оңтүстікте қысты көрмейді десек те болады мысалға. Оңтүстікке енді сол басыңқы спорт түрлеріне байланысты, климаттық жағдайына байланысты осы топтастыру кезінде жүйеге бөлінеді енді. Оңтүстікте керісінше мысалы боксты жақсы дамыту керек пе, жеңіл атлетиканы жақсы дамыту керек пе, орталық Қазақстанда өйткені қоңыржай климаттық жаңағы жағажайға жатады. Солтүстікке керісінше қысқы спорт түрлері мысалы көбірек ол жаққа басымдық беру керек. Міне осындай спорт түрлерін қазір сұрыптау саралау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұл жұмыстарда алдағы уақытта нәтижесін көреміз. Қазір сіз енді дамыту керек. Солтүстікте қысқы спорт ойындарын дамыту керек. Жаңағы оңтүстікте жазғы спорт ойындарын, жеңіл атлетиканы басқан дамыту керек деп отырсыз. Кім жасайды оның барлығын? Оның барлығын енді жергілікті әкімдіктегі спорт басқармалары бар. Құзырлы органдардың бар. Сосын министрлік бар. Спорт және туризм министрлігі былтыр ғана жеке өз алдына министрлік болып бөлініп шықты. Енді осы құзырлы органдардың алға қойған жоспарына кіреді оның барлығы. Қазір енді айтпаса болмайтын шығар, мәжіліс депутаттары спорт тақырыбын өте қызу талқылап жатыр. Заңға да тиісінше өзгерістер енгізуге бетбұрыс жасап жатыр. Осы төңіректі не дейсіз? Бұл жерде енді басты жаңағы бізге басыңқы спорт түрлерін анықтау. Оның үстінде өйткені біз олимпиадалық жаңа айттым, осы 180 спорт түрі бар. Олардың барлығын бір мезетте біркелкі дамыту мүмкін емес. Соның ішінде біздің әлеуетімізге келетін, біздің жан басымызға оң келетін спорт түрлерін іріктеп алып, соларды дамыту, солардың жоспарын құру керек алдағы уақытта. Қандай жолмен оларды келешекте биік шыңдарға жеткіземіз деген мәселе. Одан кейін жаңағы спорттық әлеуетке байланысты, оның ішінде сіз айтқан материалдық қамтамасыз етуге байланысты бірқатар заң жобаларында соның ішінде қаралып жатыр. Олардың барлығы алдағы уақытта мақұлданып жатса, біз де спортқа жаңа қадам басамыз деп ойлаймын. Қазір енді бізді көріп отырған ата-аналар бар шығар. Осы спортшылардың резервін қамтамасыз ету үшін, жасақтау үшін, бәлкім бізді көріп отырған көрерменге, ата-аналарға, мектеп ұстаздарына, оның ішінде дене тәрбиесімен айналысатын ұстаздарға айтатын өзіңіздің мәлімдемеңіз бар шығар. Әрине, спортқа келіңіздер, балаларыңызды спортқа беріңіздер. Спорт енді денсаулық кепілі деген ежелден бізде таным түсінік бар. Қазіргі күні бізде республика бойынша 4 спорттық даярлау орталығы болса, олимпиадалық даярлау болса, соның ішінде 19 өңірлерде резервтік олимпиадалық даярлау орталықтар бар. Осы жерлерге балаларыңызды әкеліңіздер. Қазіргі кезде заман дамып келе жатыр. Көптеген спортшыларға жағдай жасалып жатыр. Біздің келешек чемпиондарымыз қазіргі кезде көбінесе ауылды өңірлерде. Олар физикалық тұрғыдан қазір өте жақсы балалар деп айтсақ та болады. Енді сіз өз балаңызды өз қолыңызбен жетектеп әкелмесеңіз, сіздің балаңызды кім іздеп табады? Сондықтан өз балаңызға өзіңіз жанашыр болыңыз. Дұрыс айтасыз. Сізге көп рахмет. Алтын уақытыңызды бөліп, спорттың бүгіні мен ертеңіне шолу жасап, 24-ші жылдың қорытындысын бізге осы сұхбат барысында айтқаныңызға айтар алғысымыз шексіз. Қазақ спорты дами берсін. Медальдік тақталардың шебін бастап тұратын біздің ел болсын. Көп рахмет сізге. Рахмет. Құрметті көрермен, сұхбат бағдарламасын көрдіңіздер. Мен Жансая Қожахмет. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.